Неге бұл заң дәл қазір керек болды? Жалпы біз қазір ақпараттық соғыс заманында өмір сүріп жатырмыз. Балалардың қолындағы мына гаджеттерде бұл ойыншық қана емес, олардың санасына кіретін есік деп айтсақ болады. Бізде 2023 жылы оқу ағарту министрлігі мен ЮНИСЕФ-пен бірлескен зерттеулер жұмысы жүргізілген болатын, яғни Қазақстан Kids Online деген қазақстандық жасөспірімдердің цифрлық өмір атты зерттеулер жүргізілді. Соның нәтижесінде біздің балалар осы әлеуметтік желілерде көптеген қауіп-қатерге ұшырайтындығы анықталған. Соның ішінде 12% осы әлеуметтік желілерде жыныстық жаңағы қатынастағы видеороликтерді көреді екен. Және де ең сорақысы осы 3%-на әлеуметтік желідегі жалаңаш суреттеріне ақша немесе сыйлық ұсынылған екен. Ал 1,8%-на осы бойынша бопсалау көрсетілген. Яғни біз өзіміз үйдің ішінде есігімізді құлыптап үйренгенбіз ғой. Ал дәл осы қазір біздің әлеуметтік желідегі есіктерді жабуға біз ұмытып кеткенбіз. Сондықтан да бұл заң тыйым емес, бұл қорғаныс.